Мұндай активностьтен кейін қалай видео шығармайсың, емая? Просто 7000 лайк, как сұрағанымдай, и 50000 просмотр, и 500000 үстінде комментария. 2 күн ба, 3 күн просто кам. Трендте тұрдым. Барлығы сендердің арқаларыңызда. От души рахмет. Менің ойымша осы видеода да осындай жесткий өздеріңіздің активностьтеріңізді көрсететін шығарсыңыз деген ойдамын. И сұрайтыным жеге. Көбісі мені подписаться етпей, каналға жазылмай қарайды екен. Менің ойымша дәл қазір сен жазылмасаң, каналға жазылып кет, бұйырса 100000-ға жетеміз. И серия кнопкаламыз барлығымыз бірге бір семья болып. Сіздерге от души рахмет. Каналға жазылуды и видеоға лайкты басуды ұмытып кетпе. И келесі ролик көп ұзамай шығатын болады. Бұйырса алдағы уақыттарда сендерге жесткий стримдер дайындап жатырмын. Бұйырса турнир болады мобайлдан. Ажақта бір кланның үйі тұрда, не, ана жерде, да? Бірақ мен ана үйге деген лестница тауып, қазір лестница тауып, сол жерге перестройка жасап, ананың үстіне мінгім келіп тұр да лестницамен. Жалпы, қалай істесем болады екен деп ойлап отырмын, негізінде бар ғой. Опа, менде бинокль бар екен. Қарап жүрейікші үйінің бәрін. Оха. Сол қарасаңдар, былай резетілген үй. Но не до конца режимі ма? Негізінің ішіне кірсек бар ғой. Қалдықтары қалған шығар, яғни бір оружиялар қалуы мүмкін даже бар ғой. Осының ішіне қалай да кіру керек болып тұр бізге деген. Менің магазинімде деген бір-екі хил бар. Хил. Хил болғанда кәдімгі аптекада. И лестница бар. Давайте қарап көрмедік па? Так, лестница мен аптекамды алдым. Енді қай жерден кірерін білмей тұрмын да, мына жерлер высокий слишком. Поэтому нормальный бір жер табу керек, чтобы бізге қатты мешать етпейтін. И қаттықпымызды кетірмейтін. Опа, на. Кірдік. И бәрін қарап шығу керек енді. Джигим. Былай бәрі жерді қарап шықтым бар ғой. Мына жақта деген лестница бар екен ғой. Ё-моё, мен барлық жерді қарап шықтым. Лестница таба алмай жүрмін ғой манадан берді. Лестница жоқ деп мен кетіп баратсам негізінде. Мына жақта бір лестница бар екен. Опа, тағы да дайын лестница бар. Найс. Опа, ё-моё, буферкеге түсіп кете жаздым ғой. Ішінің бәрін қарап шығу керек жеке бізге. Мына жақта код бар екен. О, найс. Найс. Контраптор жоқ па екен? Е-ма, неқта деген. Миллион печка ғой, миллион. Неше уголь? Қараңдар, 4500 уголь қайнаған. Соған қарағанда мына жақта деген. О, даже металл. Даже плавленный металл тұр. 3000 еще деген. Ем ана угольдерді сатуға болмай ма екен? Біреуге сатып жібере ма деймін, осы чатта уголь алатын адамдар болып жатса, соларға сатып жіберу керек еді. Үшінші верстак. Фу-фу-фу-фу. Осы ғой, осы ғой, осы ғой, осы ғой. О май гербл. О май га. Ё-моё, неше миллион компонент, неше миллион ресурс и автоматтар. Не зря мен мына жаққа келдім. Не зря, просто заттардың има еще переработчик бар мына жақта. Неше бур. Неше миллион автомат. Это просто жесткий начало, ғой мынау, прикиньте, жап жаңа серверге кірдім. Мынау подстанова емес, өздерің көріп тұрғандарыңызды жасалған рейд мынау кәп. 5 лестница бар тағы да. Так, фонарик бар, фонарик бар, мылтық табу керек маған срочно. Фонарик бар, мылтық. Фонарик бар, мылтық таптым. Спас. Ема. Так, барлығын дұрыстау керек мына жақта. Барлығын өзімізге алып кетуіміз керек. Так, бізге деген біз қауыш қайықтамыз қазір. Джен 16-да екен біз. Надан былай жүріп баратын болсақ, мен мына жаққа тұрғым келіп отырмын. Мына жақта деген речка бар. Космодром. Бандит кемп бар да. Как раз мына жерде қыс объем, қыс жер бар. Мына жақтар деген тастар көп болады. Бізге енді осы жерге тұру үшін надан былай бару керек та. Карта кішкентай ғой. Бізге енді керек заттардың барлығын алып кету керек болып тұр. Мына жерде не керек, не керек емес. Екінші заход жасайтын шығармын. Даже бар ғой мынаған деген мен. Ема, мен мынада зорға шықтым ғой ана жерден. Ё-моё. Так, осыдан жолдан былай бару керек болып тұр. Қапталда рейд кетіп жатыр. Мен пока что антирейдке барғым келіп тұрған жоқ. Мынандай кәдімгі миллион лутпен мынандай жерлерге салуға бола ма екен? Мынау негізі кастомный жер негізінде бар ғой. Скаланың асты да. Осындай жерлерге бола ма екен салуға? Давайте көрейікші. Так, мына жаққа тақалып салуға болмайды екен, но бірақ осыдан былайынан салуға болады екен міне. Мына жаққа тақалып сала алмайсың. Онда мен осы ортаға салатын шығармын, чтобы кәдімгі буфер салу үшін да менің үйіме. Давайте осы жерге үй салайық. Мына жерге қайтып бару керек бірақ.
Так, ема 100 сағат, 10 сағат кетті ғой мына үйдің достройкасына бар ғой, потому что сыртта тупой патруль жүр ғой, вот патруль вообще үй салғызбайды ғой, даже үй салғызбайды, ема жиги. Так, енді бар ғой. Мына жақтарға қазір гантрап қоямыз, бұрынғыдай чисто ловушка үй саламыз, алдыңғы видеодағындай. И потом мен мана үйдегі заттардың барлығын тасуым керек, мен аның ішіне заттар салып қойдым. И пока что бізде деген 9 сағатқа жетеді екен шкаф, мына скендер салып алу керек қазір, мынаққа деген толтырып ящиктер қою керек. Ящиктерді по жесткому салам ғой джиги, просто вообще идеально болды негізінде бар ғой. Так, джиги енді қалайда екінші этажға вход жасау керек қой маған, дұрыс па? Екінші этажға вход жасағым келіп тұр. Ты чё, братишка? О, пукал, что ли? А? Мына жігіттер бар ғой, мен көршім сияқты. По-моему, мына үйде тұратын сияқты. Бұлар ұзаққа бармай, кетеді бұйырса. Редет тастаймыз. Менде деген айтпақшы изучениеде барлығы бар. Алдыңғы видеода бәрін изучить етіп алдым ғой мен деген. Взрывчатка, кәм. Полностью ғой, ракета, сишкаға дейін бар ғой. Бұйырса жесткий рейд жасаймыз. Үйдің бәрін сықитық қойдым. Енді қазір мынаның барлығының үстіне тағы да буферка саламыз. Оны қазір келгеннен кейін істеймін. Менің ойымша бұл үйді негізі байқап қалмайды деген ойдамын. Жаңағы нақапталда жүрген рейдерлер. Жаңағы үйге барып қайтайық енді. Қалған заттардың барлығын алып қайтайық. Үйді содан кейін барып гантраптар қоямыз. Бұйырса ана жақта бір гантрап бар екен. Сол гантрапты алып келу керек болып тұр. Менде гантраптар негізі изучен болу керек. Қазір көреміз жеге. Бірінші лестницамызды алайық. Так, жеге келдім. Ну, бірақ чё-то мен неяқта лестница көріп тұрған жоқ бұны. Лестницам қайда екен? Давайте осылайынан қойық. Крик. Походу бар ғой, мен лестница қойған жерім. Мына гневать еткеннен сынып қалған сияқты ғой, по-моему. По-моему, солай сияқты. Давайте қайтадан қоямыз сонда. И кіреміз ішіне. Ішінде адам отқан жоқ па екен? Так, ішінде ешкім жоқ екен әйтеуір. Так, енді бізге не керек? Мен люкті алам. Берсе люкті қоюым керек. Мынаның ішінде чисто керек заттарды алу керек болып тұр маған деген. Так, жеге менің ойымша тағы да керек заттардың барлығын алған сияқтымыз. Мына жерде деген аз мазат қалды. Мына жаққа пастелька тастап кеттім. Берсе қол тиіп отсақ қайтып келем. Осы заттардың барлығы жетеді деген ойдамын мен енді. Енді үйге хом жасайық. Все, домой кетеміз. Енді жесткий пландар кетеді ке берсе. Так, домой келдік. Енді мені рейд етпеген жоқ па екен? По-моему, рейд етпеген. Мына жаққа мен әдейі люкке осындай орын қалдырып қойдым. Екінші этажға шығатында сразу. И үйдің ішіне қазір гантраптар толтыру керек болып тұр енді смело. И екінші этажға да тоже гантраптар қою керек. Оның барлығын қазір істейтін боламыз. Мына жерде керек емес не нужный заттардың барлығын салып, киімдердің барлығын осының ішіне салатын шығармын деп отырмын. Мына жақта енді сундуктар көп қой енді. Барлығын бөліп қояйық, компоненттерді, броняларды. Так, үйіме перерабочик қойып қойдым. Так, гантрапты со по-старому қоятын шығармын осылай үстінен. Так, ема. Ема болды ғой мына үй деген бар ғой кәдімгідей. Так, мына жерде екі гантрап, мына жерде бір гантрап, лутовойда тағы бір гантрап, мынадан көтерілген кезде тағы бір гантрап, мына жерде бір гантрап. Негізі менің үйіме рейд жасау қиындау болады если ракетамен жасамасаңдар. Енді бұл жақта енді ракетаның барлығы ашық қой енді. Менің ойымша ракетамен жасап кету мүмкін. Осы манағы білесіңдер ма, үйімнің алдына бір көрші келді ғой, сол үйді қарап қайту керек. Сол үйді рейдеп тастау керек. Менде деген ондай қатты заттар жоқ екен. Так, давайте онда көп ұзамай затымызды алайық, китімізді. Так, китті алдық. Так, үшінші верстак. Үшінші верстакты қайда қойсам болады екен? Так, мына жерге де нормально ғой үшінші верстак. Бір жағынан защита болып тұрады. Давайте осы жерге қойып қояйық, неде болса. Так, по ресурсам енді вообще идеально болды. Енді идеально болды, по компонентам тоже. Қазір коптер создавать етіп аламыз. Коптер создавать етіп аламыз да барып бурмен бір кішкене сера фарм етіп қайту керек. Фарм островқа барып рейдке, да чисто рейдке. Так, фарм остров деген по моему осы болу керек міне. Потому что бұл жерлерде үй жоқ қой. Үй жоқ болса фарм остров деген, иә иә, мына жақта таза кап көп тастар көріп тұрмын. Так, адамдар жоқ па екен? Мына жақта коптер жарылыпты ішім. Просто крысалар болуы мүмкін да, крысалар. Так, фарм островқа бір жігіттер келді ғой. Бұлар да фармить етуге келді ау деймін, по-моему. Бұлармен атысу керек қой. Опа, анау бір өзі екен еще. Еще голый, по-моему, мынау.
Так, кто здесь пожаловал? Ты фармить хочешь, да? Окей. Я подниму тебя. Подниму. На. Похилься. Давай я что-то такой подгон сделаю. Начи, бур. Фарми быстрее. На дом. И стройся. Лучше бур подарить черным. Мин магазин, где деген огненный бурвар. Сон алвал, каза, сон мин фармить эту мбрик. Это как бы бомжикин. Инвентарин курдым енді. Барлығын фармить эту олайк енді. Не делаться джиги. Чисто сера керек бізге. И потом азгантай металл. А, жоқ. Мнехта адам бар, ё-моё, прикиньте, сразу хэдшот маған. Негізінде бұл өмірде жақсы бір правила бар. Оның аты карма деген. Если сен біруге жамандық жасасаң, ол саған жамандық болып қайтып келеді. Бұл балас походу соны білмейтін сияқты. Оны қазір мен көрсетін болам. Сейчас кетіп қалмаса болды ғой тек ана бала. Айттым на до того крыса адамдар бар екен ғой. Ё-моё, мен огненный бурымды алып қазір кетіп қалады анау деген. Поэтому тезірек бару керек ана жаққа. Опа, міне кетіп бара тұр. Міне мен коптермен кетіп бара тұрмын ана бала. Қайда барады екен? Дәл осы ала ғой, міне дәл осы ала ғой. Так, менің заттарымның бәрін алып кетіп бара тұрмын, артынан қуалау керек. Погоня натуре, погоня. Има оно клады, прикинь. По-моему. Блин, тут ты такой крыса, да? И умер за... Это карма, бро. Это карма. Это карма. Это карма, черт. Это карма. Ё-моё. Прикиньте, джиги. Ну ты черт, мне огненный бурм дал пыль. Ой, хорош. Это просто карма, джиги. Так, мне коптером солма. Что мне на коптерме шел мой черм? Сам бру, крысовать тедма, хазыкин. Акин мин серамды. Акин мин коптерымды, натуре. И домой. Просто домой, джиги. Ема, 15 мин сера. Алтым юкер сплавлены и 15 мин неплавлены сера. Просто. Мейдам на балхтум грек срочно же, кань. Конечно же. Так, балықтық боямыз. Фарм островқа қайтадан барып келу керек енді. Әлде де сера жетпейді. Менде деген огненный топор ғом. То есть огненный ледер, зат ғом, бур ғом. И поэтому чисто плавленный сералар лутать етуіміз керек ғом. Опана. Мына жақта лоткімен бір қазы кең жүр әне. Туу не тұр. Ажа, әлі тұр ғой не? Так, сразу секіріп кетті мынау. Так, 25 мың сера фармить етті ме? 25 мың сера, давайте 30 мың қылып. Почти 30 мың қылып тастайық та, и домой басайық. Менің ойымша сол сера жетеді деген ойдамын. Все, фармить еттік. Коптерді алайық та сыздайық. Ааа, мынау судың үстіне үй салып жатыр екен ғой. Я, судың астына, то есть. Судың астына үй салып отыр анау ала, прикиньте. Енді біз рычаткілер жасау керек чисто рейдке. Менде мына жақта жаңа кит бонустан заттар алып қойдым. Сишка, ракета, анау мынау. Жаңа үйді рейд етіп тастайтын да. В общем, осындай шықты ал. Но мына үй, ана үйге жетеді негізінде бар ғой. Негізінде ана үйге жетеді. Мен бірақ кішкене тағы да жасағым келіп отыр. Менде микросхемалар бар. Микросхеманы пайдаланып, сонымен сишка жасап тастау керек болып тұр. Маған негізі мына жақта деген не жетпей тұр жеге, білесіңдер ма? Угіл жетпей тұр. Манағы гневать жатқан үйде деген бар ғой. Почти 100 мыңдай угіл жатыр еді ана жақта. Сол жақта менің пастелькім бар как раз. Сон походу барып алып қайтамын ау деймін. Кил жасайын да ана жақтан шығайын да жаңа угілді алып мына жаққа сетхом жасайын. Чисто қазір әдемі қылып порох жасаймыз. И тағы да сишкілер жасау керек қой. Так, міне талпа заттар. Мына жақтан чисто брониктерді алып кету керек еді. Осында киімдерді да. Потому что мынандай киімдер керек болады. Менде енді үйде ондай қатты оружие жоқ демеймін. Бар. Но бірақ сонда да лишний болмайды. Бәрін алып кетеміз. 14 мың порох шықты, прикиньте, джиги. 14 мың порох. Ё-майо. Негізі мен көршілерімді рейд еткенім жақсы көремін бар ғой. Көршілерімнен ең аман сау қалған походу осы ау деймін. Ар жақта үйлер деген көбісі рейд етіліп қалған. Так, енді бұл үйді кәдімгі жестко қарау керек болды ау. Қандай жер дұрыс салынған, дұрыс салынбаған. Так, мына жақ дұрыс салынбаған уже. Үй қалай? Так, үй гнивать етіп жатқан жоқ. Это плюс, это плюс. Үй деген бар ау, вообще түсініксіз бар ғой мынаның бар ау.
Давайте осы арт жағынан екі сишкіт лақтырып осыдан жарық бөрекші екі сишкімен да. И потом если осы арт жағынан дым шықпаса ана сразу металдан жарам қазір. Алты сишканың екеуін осыдан лақтырат жарымды өтімден. Так надо енді былай қоң. 100-100. Но кәм фундамент қоң. Но чисто фундамент. Или походу фундаменттен жар жүрейм ба? Түсінен емес та. Давайте фундаменттен екі сишка бер жүрек. Сірі асты ашық қалады мына фундаменті высокий да просто. Опа на. Мына фейк пустой, пустой болып тұр ғой. Фейк пустой жер болып тұр ғой. Дұрыс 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 дұрыс. Мен просто енді білу керек болып тұр мына жерде. Енді походу осы 4 сишка беретін шығармын. Сишкамен рейд еткеннің бір жақсысы бар ғой. Тиізді. О, дәл айтқанымдай чисто лутовый ойыннан шықтық баланың. Так, үйің іші қалай екен? Но кодовый замок да. Көп заттары кодовый замок та кен. Менің ойымша мынау кішкене бомжаватый сияқты. Менің ойымша это бірінші версия так ема. Так, шкафын сындыру керек қой бұл баланың. Кәуеден сачел алып қайтайын. Так, көр екен дау шкафының ішін. О, шиді міні шиді натури. Натури шиді міні шиді сон. Угілің керек енді маған. О, ема натурикам бомж адамның үйіне келіп бұңғы менде. Так, на жақта сундуктардың бәрін сындырайық. Мхм. Тамағың тәтті екен, но бірақ. Сенің маған взрывчаткаларың керек. Опана. Что-то, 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 что-то нормально, что-то нормально. Компонент чағынан бірдене беру атыр. Компонент чағынан бірдене беру атыр. Нормально, нормально. Сенің тамағың маған керек емес, но бірақ азмас компоненттер алам енді. Оо, вау, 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 вау. Тек бірақ левольверлер екен, да? Но маған левольверлер керек емес, мен калашмен жүрген адаммын ғой. Поэтому револьверлерін менсінбейсің ғой, кәдімгідей. О, мына жақта МВК тұр екен ғой. МВК-ны алып кетеміз. Печкісінің ішін қарамаппын ғой мен, ё-майо. Мен де қатырамын, мен неде болса ғой. Печкісін қарамай. Все, по-моему. Үйінің бәрін чистить еттік, домой кеттік. Но компонент жағынан нормально енді. Компонент жағынан нормально. Болады, болады, жеге. Енді анандай кішкентай үйге, менің ойымша даже идеально десем болады. Мынандай луттар. Как раз компоненттер қазір переработчик тастаймыз мынаның бәрін. А шкафты да переработчик тастау керек. О, мына киянканы салып қояйықшы, осы керек болады негізінде. Так, жеге тағы да скрафт еттім. 23, бізде қазір 23 сишка бар. 23 сишкамен біз деген нормальный средний үйді рейдете аламыз. Еще 4 ракета бар. Мына ракета оқталып тұрған жоқ, да? 4 ракета оқталып тұрған жоқ. Еще 150 разрывной бар. Ну, енді бізге рейдететін үй іздеу керек. Ол үшін бізге қазір коптер көмектесетін болады. Сен біреуді рейд жасап жатқан кезде сені рейд жасап жатпас үшін үйіңді деген кәдімгідей жестко дамытып кету керек. Үйге гаражкілер салып, мына простой есіктердің бәрін алып тастап, оның орнына МВК есіктер қою керек. Соның бәрін істеймін деп қалып қойдым и потом содан кейін рейд жасаймыз. Оу, МВК-ға әдім скиндер бар екен ғой, ё-моё. Маған что-то мынау ұнап тұр. Осыдан неге қойын тастамасқа деймін да. Қазір скині кішкеден көрінеді. О, міне көрінді. Ема, мынау кәдімгі базар жоқ скин ба дедім ғой да, кәдімгі жанып тұратын. Так, мынадан бір гаражка, мынадан бір гаражка, мынадан бір гаражка қоямыз қазір. Так, мынаған бірінші осыдан былай қоямын. И потом мынаған былай қоямыз, конечно же. И потом мынадан былай ғой. Қазір бәрінің скиндері қосылады. Все, үй деген бар ғой кәдімгі. Просто чики-пуки болды ғой кәдімгі. Үйді жарық қылып қоятын бар ғой. Маған деген бір кішкене костер алу керек екен. Давайте бір үйге бір костер жағып қояйық. Әдемі қылып 3000 ағаштың бәрін салып тастамасам кәдімгі байып кеткен соң ғой натурада. Так, опана, ё-моё, қараңызшы кәдімгі. Так, жүге рейд жасайтын үй іздеп қайтайық онда. Бір нормальный үй іздеп қайтайық. Кәдімгі 23 сишка и потом 4 ракетаға жететіндей бір средний іздеу керек болып тұр ғой. И потом содан кейін нефтевышка лутать етеміз. А мына жақта остров бар ғой. Мынау ғой қазат тұрған маған. Калашистер жүр мына жақта.
Оно араб тронул солодин, по-моему. Ух, ё-моё, космодром. Так, приехали, приехали, пацаны. Один дед. Опа, не курдым. Тастың артында. Екінші адамы. Так, бір хит бердім. Так, но сразу. Досын затал алды. Так, досын өлтіріп тастадым сразу же. Так. Досын тағы да өлтіріп тастадым. Опа-на. Все. Екі валдар кетті. Пацаны. Thank you. Thank you за ЛРК-у. Как говорится. Как раз менде оқ бітіп жатыр екен. Ем аналарда кәм миллион оқтан. Ё-моё, прикиньте, джиги. Ай-яй-яй-яй-яй. Мынау да акалып кетті. Мынау да акалып кетті. Все, братцы. Я пошел домой. Как говорится. Хавчыға келіп берді. Еді әкеліп берді, етін жеу алайық. От души, thank you very much, натуре. Так, на хилкалардың барлығын салып тастай, на жерде патрондардың да барлығын бөліп қоятын. Егізінде бар, чисто мен заттарды ба, мылтықтарды қойып қояйын. Жаңағы чорттардан алған калаштарды салып қояйын мен. Так, мен жаңағы топ сеттерімді саламыз. Но бірақ ондай қатты үлкен үй деп айта алмаймын енді. Но бірақ мынада үстінде 100% буфер бар ғой. Иә, 100% буфер бар мынада. Так, нағапталдар застроен. Вообще рейдетілмеген мынау. Не-не-не, вообще рейдетілмеген. Походу есігі міне осау деймін. По-моему, осы болу керек есігі, кіретін жері. Подверем кетсек қалай болады екен мынаған сишкамен, а? Мен бұл жерде через есікпен рейд жасаймын деп пландадым. Менің ойымша сол планым дұрыс болды деген ойдамын. Неге десеңіздер, ары қарай МВК есіктермен әрқайсысына екі сишкадан, если мен потолокпен рейд ететін болсам, металға 4 сишка и МВК потолок, ол жақ, оның үйінде МВК потолок болды. Еще оған 8 сишкадан. Өгіземе окупта қалмайтын едім. Бірақ мұна үйдің ішіндегі луттар мен серьезно таң қалдырды. Рейд жасау үшін қалайда страховка керек. Ол үшін рейдке бетік саламыз и потом содан кейін рейд жасаймыз. Если рейд жасайтын болсаңыздар, осыны естеріңізде болсын. Рейд жасаған кезде қалайда кебеткімен жасау керек. Если ол үй үлкен болатын болса, естеріңде болсын. Так, шкаф троек. Есікпен планируйте тако. Так, давайте есікпен кетик. О, МВК дверь, да? Уже пошло МВК дверь. Так, окей, окей. Опа, тағы да МВК дверь. Жа, если МВК дверлер шыға беретін болса бар ғой, джиги. Если МВК есіктер шыға беретін болса, мен деген негізі экономить етем. Екі сишкадан бере беретін болсаң идеально ғой. Он зато. Мә, 510 скраб, прикиньте, походу ана жерде изучательный сол тұрды ау деймін. Нормально, жара беремін, жара беремін, жара береміз. Все под контролем, пацаны. Ай, ё-моё, жігіт, сишканы үйге тастап барып қайту керек, ана жерде аналар есіктерін қойып тастамай тұрған кезде өлтіріп тастау керек. Мыналар антирейдерлер ме екен, или хозяиндер ме екен? Ішінен біреу топ жеткен естідім 100%, и еще сөйлеген естідім жап жаңа. Серьезно? Ты один? Я өздерің естігендеріңіздей бұл үйдің хозяины болып шықты. Ол хозяинның айтуы бойынша бір сағат бұрын бір адамдар келіп бұны рейд етіп кетіпті. Үйінде деген лут жоқ. Мен соны доказательство ретінде сіздерге көрсеткім келді. Үйіне кіріп, үйінде серьезно кәм лут жоқ екен. Точно? У тебя все пустые, все пустые. Почему пустые у тебя? Тебе точно рейд зарейдили, да, по-моему? Ооо. Джиги, прикиньте, инди штинг жоп на набору. Я мана айтқанымдай мына үйдің луты кәм серьезно мен таң қалдырды. Неге десеңіздер, үйінде просто дым жоқ қой. Өздерің ойлап қараңыздар, дым жоқ.
неше сишка құрттым, бірақ дым алған жоқпын плюс. Но енді қалайда тағы да бір үй рейдету керек болды, соны іздеуге кеттім. Опа, ну. Ана жерде үй тұркен коптер бар. Так, нанда үй таптым. Менің өмшім нанда үй нормальный сияқты ол. Так, қапталдары металл. Аржақта бір витрайк жасап тұрған бір үй тұркен, сұртында коптер бар. Походу, антирейдерлер келетін сияқты ол газ маған. Так, на қапталары та құтта кебеткі строжи чүрек. Так, есіктерін, на жақта деген двойной проем бар, джеги, прикинчі. Походу, гаражка бар одем бұда деген. Надан былай жаратын болсақ, мен өмше осыдан жару керек болып тұр. Осы лутовой болу керек не. Дұрыс лақтырыппын да, но... Опана, сишка. Разырмной, топсеттер. На жақта мен жаңа бірдене көрдім ғой. Калаш. Найс. Сразу кебетке апартсайық. Так, нехта генератор тұр. О, не трекен ғой турелі. Так, пока турель не работает, но бірақ астында гантрап болу мүмкін. Так, на жақтардан үлкен генератор, так, компонент жағынан нормально. Так, на жақта да, опа, трубалар бар, найс. Так, анақта гантрап бар ма екен? Оп, опана, пока гантрап жоқ екен. Так, пешкелері пустой. Міне. Так, бір қазы екен келатыр. Жоқ болар қарай. Үй! Ошырппын ғой, ема. Менде жынды мұны. Шкафын жарамыз. Оооо, шет, неше миллион тас. Неше миллион тас просто, джиги. Так, мақта неше миллион топсеттер, емайы. Маған топсеттер керек болады. Ана тастарды қаз келіп аларым, пока что мұнаның барлығына апарай. Асына тағы да бір дегілер бар. Ема, неше миллион оқ мұнақта деген топовый каска бар. Так, топовый касканы мұнаның орнын алып бетеміз. Тихо, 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 не агрессируй, тихо. Ты бомж? Здесь охраняй меня, я что-то подлутаю, я тебя оставлю, окей? Там ресы много. Так, так, так. Нанкшне не вороще. Мандинген, так, веревка керек плод. Найс. Так, нанкшне так, не вороще. Ема, басмайна лотер, шандай цамбару. Он дает таки регимис от тарбар, не игзенден, но брак. Алкой только бот, буларный барлаган. Джиги, мне хта походу, ик заход час в игре всех, то минуем чем. По-моему, я екі заход жасау керек сияқты. Самый важный заттардың барлығын өшерден бірінші алып кетейін. Рейд керналған заттарды. И потом келесіде келіп, келесі заходта келіп, қалған заттарды алып кетеміз өшім. Так, на жақта не заттар бар? Компоненттер, ресурстардың бәрін алып кетейік. Негізінде окуп рейд кетті. Даже идеальный окупной рейд кетті, джиги. Так, на заттардың барлығын салып қояйық. И потом ана үйде тағы да азма заттар қалды. Так, все, по-моему, джиги. Керек заттардың бәрін алдым. Так, хламдардың барлығын алдым ал. Так, переработку. Так, 2300 скраб. Оу, 377 МВК. Но мен қосқанда 420 болды бізде. Так, үйден 1000 скраб алып шықтым. 1000 скрабқа қазір компьютерный столик аламыз 300 скрабына. И потом, содан кейін тағы да бір заттар сатып алайық. Керек заттардың барлығын. Так, компьютерный столик керек бізге. Да и потом генератор. Давайте генератор сатып алайық, чтобы турельдер қою үшін. Барлығына кәм МВК дверден ғой. Йо-майо, кәм байып кеткен соң ғой, натуре бар ғой. Чисто МВК двер болмаса. Вообще. Қалған есіктерді менсінбейсің ғой кәдімгідей. Ама енді осындай жерлерде чисто камерамен отырамыз енді. Қазір бұйырса кодтарының бәрін жазайын. И... Сосын сіздерге көрсеттім болам қазір жеген. Міне барлық камера. Бәр жердің камерасы мұнау. Сіздерге тағы да бір көрсетіп шығайын. Мұнау город NPC-дің камералары. Мұнау чисто сфераныкі. По-моему, сферада ешқандай зу кесіліп отқан жоқ. Соңғы арада адам жоқ сияқты ол. Мұнау город бандит. И потом үлкен нефтевышкалар. Бірақ үлкен нефтевышка что-то странно. Что-то странно. Походу
Или адам келіп өліп қалған ба екен, а? Ешқандай труп көріп тұрған жоқпын мен, бірақ бар ғой жерге. Походу соған қарағанда нефтеушка отказ сияқты, сыртынан бір қарадық. Менің ойымша идеальный ол. Мынандай қылып мен бірінші рет камерамен қарап отырмын, шынымды айтайын. Сіздерге де осындай қарап отқан қызық шығар. Бүгіндікке вообще идеальный вайп болған сияқты ғой, мәссаған. А камерадан кейін походу ананың көзі адамның көзі ұрып қалады ғой деймін. Менің бұрынғы роликтеріме қарағанда, менің ойымша осы ролигім әдем шыққан сияқты. Өздерің комментарияға жазып кетіңдер. Уже выживаниеміздің соңына жеттік, но бірақ соңында мен бір әдемі осы сервердегі жаңадан кірген мүмкін бомж, мүмкін үйі жоқ адамға подарить еткім келді осы үйді. Просто так адамдар рейдет кетпесін, менің үйімде адам тұрсын деп. Менің ойымша жақсы идея болған сияқты. Ол адамды таптым и үйімді сол адамға бердім. Қазір көретін боласыңыздар. Мен ойымша енді барлығы әдемі ма, әдемі емес па, оны комментарияға жазып кетіңдер. Ага, заходи, заходи. И весь этот дроп это твой, если что. Я тебе дарю этот дом. Замоктарының бәрін шешіп берейік енді, не де болса. Өзі замоктарын қойып алады ғой. Иә, менің ойымша просто әдемі болған сияқты выживанием, өзіме қатты ұнады. Үйсіп соңында бір адамды қуантам деп шынымды айтсам ойламаппын. Сіздерге от души рахмет. Видеоны до конца қарап, и лайк басып, комментария жазып отқандарың үшін, и каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздерге қайталап айтам, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздерге от души рахмет. Серьезно айтам, мені кәм өткізбей қарайтын жігіттерге просто сөзім жоқ. Бұйырса, келесі видеода кездескенше, Құдай қаласа, алдыңғы уақыттарда контенттер көп болады. Сіздерге обещать етем, енді уақыт болмай жүр деп айтатын сылтау емес, қазір бәрінде карантинде жатырық.